Ит пен мысық адамға қалай үйренді? Баяғы заманда бір кемпір мен шал болған екен. Олардың балалары болмапты. Шал егін егіп, жинаған астығын қамбаға сақтап, үнемдеп жүреді екен. Ал артылған базарға апарып сатып, шай тұзын айырып күндерін көріпті. Бір күні шал тағы да базарға апарып сатуға қамбадан астық алмақ болады. Ол қамбаның есігін ашып қалса, тышқан қаптап жүр екен. Дәні бүтін бірде-бір астық қалмапты. Тышқандар жегенін жеп, жемеген ортасынан қақ бөліп шаша беріпті. Осы астықпен күн көруші едік, енді қайттық деп зар еңірепті кемпір мен шал. Сол кезде бұлардың тұсынан өтіп бара жатқан мысық қастарына келіп, неге сонша қайғырып тұрсыңдар? Деп құйрығын бұлғаңдатып жөн сұрайды. Қайғырмай қайтейік, дейді шал мұңын шағып. Алаяқ тышқандар қамбадағы астығымызды жеп қойыпты. Олардың жазасын өзім берем. Қане көрсетші сұмырай ұры тышқандарды, деп мысық арқасын